Қарғанды облысындағы медициналық әлеметтік мекемелерге және 3000-нан астам аз қамтылған отбасыларына құны 356 миллион теңгенің тауары тегін үлестірілмек. Бұл тәркіленген тауарлар елімізге контрабандалық жолмен жеткізілген. Еске сала кетейік, өткен жылы жалған құжатпен Қытайдан Қазақстанға тауар өткізбекші болған қылмыстық топ қолға түскен болатын. Сот шешімімен топ жетекшісі 7 жылға, ал қалғандары 5 жылға бас бостандықтарынан айырылды. Тәркіленген заттар алғашқысында аукционға қойылғанымен аса ірі көлемдегі тауарды алуға ешкім құлық танытпапты. Осыдан соң көлік прокуратурасы мен сот орындаушылар заңға сәйкес барлық тауарды балалар мен қарттар үйіне және мүгедектер интернатына тегін үлестіріп беруді шешкен. Мамандардың айтуынша, әзірге тек 40 өтініш түскен, бірақ тапсырыс жыл соңына дейін қабылданады. Аз қамтылған отбасылармен қатар қарттар үйіне, мүгедектер үйіне, балалар үйіне бөлінейін деп отыр. Сондықтан бұл көмекке мұқтаж адамдар, яғни Қарағанды қаласы бойынша әлеуметтік қамтамасыз ету бөліміне және білім бөліміне өздерінің өтінішімен жүгінуге болады.